Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Бұл видеода ұйқы безі ауруы, панкреатит, тің белгілері және емдік жолдары туралы ақпарат аласыз. Видеоны соңына дейін көріңіз. Сіз естіп білмеген ақпараттар бар. Ұйқы безінің сырқатынан сақтаныңыз. Ұйқы безі ұлғайып, ісінумен қатар жүретін ауыр қабыну сырқатын медицинада жіті панкреатит деп атайды. Бұл ұйқы безінің ауруы. Кейде ұйқы безінің белгілі бөліктері зақымданып, сол жерлерде жұқпа пайда болып, кейін ол ағзадан тыс жерлерге де жайылуы мүмкін. Қорқыныштысы сол, сырқат ауырсыну мен тәнді улайтын заттардың қанға бөлінумен өтеді. Ұйқы безі ауруларына соқтыратын себептер көп. Соның ішінде ең негізгі себептер алкогольдік ішімдікке үйірлік және өт тасы